достар сәлем алты бірінші есеп мына теңсіздіктер жүйесін берілген нүктелер жиынын координаталық жазықтыққа кескіндеңдер дейді иә так біз бірінші ә, теңсіздікте игректі өрнектеп алатын болсақ Y кіші плюс X болады X-ті оңға шығаратын болсақ мына жерде y кіші немесе тең екі иксті шығарсақ минус екі икс болып шығады енді бұған ә, кестені құрмай ақ қояйық бірден мәндерді бере берейік -бере иә так ә, x иксім нөл болғанда y игрегім нөл болады x иксім бір болғанда y игрегім бір болады так минус бір болғанда игреімде минус бір болады яғни бұл былайынан өтіп жатырған тізу сызық так енді бұл бізде y игрегім кіші деп тұр яғни бұл ә, төменгі жақты қарайды иә бұны тексеріп алуға болады мысалға ә, так x қа мысалға екі деген y-ке бір ек Y-ке минус үш деген мәнді беретін болсақ мысалға мына нүктені алатын болсақ а нүкте де онда мына жерде Y-тің орнына минус үшті қоямыз X-тің орнына екіні қоямыз иә минус үш екіден кіші яғни бұл бізде шарт орындалып тұр так бұл мына жақта жатыр Келесі екінші тегін сізікті қарайық, егер күші немесе тег минус 2x деді. Так, x қа 0 беретін болсақ, егер үгім 0-ден тұжы осы нүктеден өтеді. Так, x қа плюс 1-ді беретін болсам, егер үгім минус 2 кеттен ге, тен, мұна нүкте. x қа минус 2-ні берк бұрек, минус 2 дейтін болсақ, егер үгім плюс 4 кеттен. То есть, ә, сіздер түсіні отырсыздар ғой, мұна жерге мәнді мен таблиц Сонда менің екінші Қа, а ойбай достар кешірім сұраймын мынау таңбаға қарауға ұмытып кетпіз таңба бізде қатаң таңба болғаннан кейін бұл бізде үздік сызық болады мынау бізде үздік сызық болады а, сіздер естеріңізде ғой де таңба кіші немесе үлкен болатын болса бізде үздік сызықпен сызамыз егер кіші үлкен немесе тең кіші немесе тең болатын болса бізде ол үздіксіз сызық болады ал мынау екінші таңбамыз бізде қатаң емес яғни бұл бізде үздіксіз түзу сызық болып өтеді так енді бұның жаңағы координаталық нүктелерінің жатқан жері бұл кіші немесе тең минус екі деп тұр ғой яғни бұл төменгі жағы болады иә бұны тексеру үшін тағы да бір мәнді беріп көруге болады мысалға x қа минус үш деген игрекке например минус екі деген мәнді беріп көрейік иә б нүктесі дейік минус екі игректің орнына минус екіні қоямын кіші немесе тең минус екі көбейтілген икстің орнына минус үшті қойып көремін сонда минус екі кіші немесе тең болады алтыдан бұл бізде орындалып тұр ғой минус екі алтыдан кіші дұрыс па бұл дұрыс яғни біздің мынау жаңағы қарайтын облысы мына жерде болады екеуінің қиылысқаны міне сіздер көріп тұрсыздар мына аймақта болады екен Келесі алтта екінші есеп. Ой, екінші есепті көрек. Алтта бірдің. Так, y 2x күші 0-ден. 3x плюс y күші немесе тен 3-тен деді. Так, бұл жерде де y-ді өрнекте болатын мұсақ. y күші 2x-ті шарж берек плюс 2x болады. Та жерде y күші немесе тен 3, 3x шарж берсе минус 3x болып түседі. Так, қарнатылық жасықтығымызды салып қояйық. x қа нөлді беретін болсам бірінші теңсіздікте y ке нөлге тең болады яғни нөлден нөл деген өтеді нүктеден қа бір беретін болсам игрегім екіге тең болады x қа минус бір беретін болсам игрегім минус екіге тең болады яғни уже түсінікті да түзуіміз біздің былай өтіп жатыр так таңбамыз бізде қатаң сондықтан бұл үзіксызық болады енді игрегім кіші деп тұр яғни бізде жаңағы бірінші теңдеуде де мына жерде кіші болды ғой кіші болғанда бізде төменгі жағын қарадық мына жерде де сразу тексермеуге де болады бірден кіші болғаннан кейін біз төменгі жағын осылайынан белгілеп қоямыз так келесі игрегім кіші немесе тең үш минус үш ик дейді иксқа беретін болсам мынау нөлге айналып кетеді де үшке тең болады яғни мына нүктеден өтеді иксқа бір беретін болсам үштен үш азыайтқанда болады иә қа бір берсем нөл болады яғни мына нүктеден өтеді дейді содан кейін қа мысалға екі беретін болсам екі беретін болсам минус алты болады минус алтыдан үшті азыйтсам минус үш болады бір екі үш минус үштен өтеді да, так міне менің түзуім былай өтіп жатыр таңбамыз біздің қатаң емес яғни бізде үздіксіз түзу сызық болады түзу сызық так да, кіші немесе тең деп тұрғаннан кейін ол бізде тағы да мына жақты қарайды төменгі жағын қарайды яғни екеуінің қиылысқан аймағы міне мына аймақта жатыр екеуінің қиылысуы так келесі дәл осылай үш пен төртті көреміз так үшінші есеп екі игрек минус ик үлкен немесе тең нөлден екі икс минус игек кіші немесе тең нөлден Так, бұл жерде 2 y игректі шығар баламыз үлкен немесе тең x-ті шығар жүретін болсаң плюс x болады. Мұна жерде минус y кіші немесе тең мұнан шығар жүрсек минус 2x болады. Так, бұдан мен y-тің өзін талатын болсам үлкен немесе тең x бөлінген 2 болады. Я? Ал мұна жерде y мұна минус 1-ге көй болсақ таңбамыз ауысып кетеді. Оңға қарай сонда 2x болады. Так, енді осыны біз салып көрейік. так ә, бізде егерде x қа 0 беретін болсам 0-ге айналып кетеді нөлден 0, 0, деген өтеді иә икс қа бір беретін болсам игрегім екіден бір міне мына нүктеде икс қа минус бір беретін болсам соответственно минус екіден бір болады так мына нүкте ары қарай бермеуге болады уже мәндерді сразу көрініп тұр біздің дүзуымыз қалай кетіп бара жатырған, таңбамыз қатаң емес сондықтан бұл үздіксіз түзу сызық болады так енді игрегм үлкен немесе тең деп тұр иә бұл негізі жоғары жағы бірақ тағы бір мәнді беріп ә, тексеріп көрге болады мысалға қа екі деген игрекке н ну например үш деген мәнді беріп көрейік мына нүктені беріп көрейік мысалға игректің орнына үшті қоямын мына жерге жазайын иә игректің орнына үшті қоямын үлкен немесе тең икстің орнына екіні қоямын мына жерге екіні қоямын сонда бізде мына жерде x ой үш үлкен немесе тең бірден дұрыс қой үш бірден үлкен яғни менің ә, жаңағы облысым мына жерде жатады иә енді келесі екінші теңсіздікті қарайық x қа нөл беретін болсам y 0 нөлден өтеді тоже осы нүктеден x қа бір беретін болсам y 2 екіден өтеді мына нүктеден өтеді так икс қа минус бірді беретін болсам игрегім минус екіден өтеді так міне бізде уже шықты так бұл жерде де таңба қатаң таң емес сондықтан түсуіміз түзу үздіксіз сызық болады бұл жерде де мынау екіншісі так бұл жерде де игрегіміз үлкен немесе тең екіден деп тұр яғни бұл да жоғары жақты қарау керек бірақ біз на бір мәнді берейік мысалға иксім минус үште игрегім минус екі деген мәнді беріп көрейікші мысалға мына жерге игректің орнына минус екіні қоямын да ал икстің орнына минус үшті қойып көрейін сонда минус екі үлкен немесе тең минус алтыдан дұрыс қой минус екі минус алтыдан үлкен яғни біздің мына жердегі мәніміз дұрыс болып тұр иә мына мәніміз яғни біз бұл бүтіп тоже жоғары қарай мен мынаны былай сызайын міне екеуінің қиылысқан аймағы сонда мына жерден бастап жоғары қарай кетіп жатыр келесі соңғы төртінші есеп бұл жерде де игректі өрнектеп аламыз үлкен немесе тең минус үш иксті шығарып жіберсем плюс үш икс минус бір болып шығады мына жерде екі y кіші немесе тең алты иксті шығарып жіберемін минус икс болып шығады так мына жерден мен игректі алып алсам игрек кіші немесе тең так үш минус икс бөлінген екі болады иә мына жерде міне мына екі теңсіздік енді бұлардың координаталық жазықтыққа салатын болсақ так а, бізде біріншісінде x қа нөл беретін болсам x қа 0 беретін болсам игрегім минус 1 деген нүктеден өтеді так x қа 1 беретін болсам үштен бірді азайтам, плюс екі деген нүктеден өтеді а, так x қа минус бірді -да беретін болсам минус бір минус үш минус бір минус төрт деген нүктеден өтеді иә үш төрт мына біздің түзуіміз шықты так енді а, бұл бізде үлкен немесе тең деп тұр яғни бұл жоғарғы аймақты қарайды мына жақты қарайды келесі екінші теңсіздікті салайық x мынада 0-ді беретін болсам y үшке тең болады бір екі үш так иксқа екіні берейік екіні беретін болсақ y екіге тең болады x қа минус екіні беретін болсақ y мына жерде минус пен минус плюс болып кетеді ғой үш плюс бір сонда төртке тең болады иә так міне біздің сонда теңдеу тең ой жаңағы графигіміз сызығымыз былайынан өтіп жатыр так енді ә, бұның ә, аймағы бұл кіші немесе тең деп тұр яғни бұл төмен жақты қарайды деген сөз ә, бұған да жаңағы мән беріп тексеріп көруге болады бірақ екеуінің қиылысып жатырғаны міне мына үшбұрышта қиылысып жатыр